Ням, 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 ням. Тез семіріп кететін жұлдызнама белгілері. Торпақ тәтті әрі тойымды тамақтанғанды жақсы көреді. Басқа-басқа тамақтанудан торпақтар ешқашан да қайтпақ емес. Ертең, бүгін спортпен айналысамын, бүгін дейді де, сол күйі спортын ұмытып кетеді. Спортқа деген мотивациясы тез өліп қалғанымен, тамақтануға деген мотивациясы ешқашан да өлмейді. Арыстан. Стресске салынып кетсе, арыстандар бірінші кезекте тоқтамай тамақ іше береді. Сол себепті де денсаулыққа мұқият болған абзал. Шаян. Тамақ пісіріп, өзі де тойып жегенді жақсы көреді. Көбінесе еті көп, қантты тамақтарды, тәттілерді ұнатады. Мерген. Салмақты қалай тез жинап алса, солай тез тастай алады. Арыстандар сияқты стресске түскенде тәттілерге өте үйір болып кетеді. Балықтар. Жұмысқа кірісіп кетіп, кейде дұрыс тамақтануға уақыт таппай жатады. Түн ортасында да тамақ ішетін балықтар көп. Сол себепті де семіздікке балықтар да жиі ұрынып жатады.